Ақтөбе облысында 470 адам қар құрсауынан құтқарылды. Самар Шымкент тасжолы бойында тұрып қалған автобуста 60-тан астам Өзбекстан азаматы болған. Жолаушылар уақытша Әйтеке би ауданы Аралтоғай ауылдық орта мектебіне орналастырылды. Зардап шеккендер жоқ. Кеше тасжолдың бойында ұзын саны 310 автокөлік қар құрсауында қалған. 274 жолаушы, оның ішінде 7 бала Хромтау қаласына жеткізілді. Төтенше жағдайлар қызметі мен Қазавтор мекемесінің жұмысшылары Қандығаш Ембі Ырғыз Шалқар жол учаскелерінде тұрып қалған 56 көлік пен 117 адамды алып шыққан. Абырой болғанда қатты аязда үсік шалғандар жоқ. Тас жолдың бойында әлде біраз көлік тұр. Жолаушылары төтенше жағдай қызметінен бас тартқан. Самара Шымкент тас жолындағы Хромтау қаласына 20 шақырым жетпеген жерде қазіргі таңда 83 техника тұр тағы да. Оның ішінде 166 адам бар. Олардың өміріне және денсаулығына келіп тұрған ешқандай қауіпі жоқ. Себебі олардың автокөліктерінің бәрі оталулы жылы жайда отыр. Олар бізден көшіруден бас тартты.